Асыл ана және отбасын қорғау орталығы қоғамдық бірлестіктері көп балалы аналар үшін Астана өңірлік қолбасшылығының 31-775 әскери бөліміне экскурсия жүргізді. Таныстыру жұмыстарында аналар сарбаздардың төсек жабдықтарын және берілетін тамақтарға аса қатты мән берді. Саламатсыз ба? Осы Қарағанды қаласынан, жанағы аяқ астынан осы неге әскери бөлімге келдік? Аяқ астынан балаларыңыз білмейді, біз өзімізде білген жоқпыз. Акиматтың алдына жиналдық, асыл аналар тобы қатарынан келіп отырмыз. Балаларыңыздың жақсы, жағдайы жақсы. Мен тебіреніп кеттім ғой прямо жүрегім. Бәрі жақсы, уайымдамаңыздар. Іс-шара барысында Аслана қорының мүшелері сарбаздармен тілдесіп, олардың ата-аналарына хабарласып сөйлесті. Келген қонақтарға таныстыру жұмыстарын Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің ардагері, отставкадағы полковник Амангелді Жантасов, Астана ерік әскерлері қолбасшысының орынбасары Ерболат Шерімбетов, және Қарағанды облысының қорғаныс істер департаменті бастығының орынбасары Еркебұлан Мұстағұлов өткізді. Офицерлер сарбаздардың қауіпсіздігі әскери бөлім үшін басты орында екенін ескере кетті. Балалардың казарма, жататын жерлерін, бүкіл төсектерін де қарап шықтық. Өте таза, ең ұнағаным таза, тазалық бар жерде өзі. Жақсы ғой гигиена балаларға. Өзіміздің баламыз осы жерде әскерде, осы көктем призывымен келді осында. Өзім зеленый балка дегенде осы жерге көңілім ошаққа тартты, көріп шығайықшы баламызды көреміз, қандай жағдайда қазір бір жыл болса дегенде өмірден бір бөлігі ғой, қай жерде өткізіп жатыр, қасында қандай жігіттер бар, командирлары қандай, қандай ортада жүр деп сонда өзім көріп, көңілім тойып қайтып бара жатырмын. Біраз 2 сағаттай жуық аралап шықтық, асханаларын барып көріп шықтық. Асханалар таза екен, тамақтарың дәмді екен, соны балаларымыздың тамақ ішкен тамақтарын ішіп, өзіміз риза боп, дәмді өте, таза. Бүкіл енді салаттар, пиелвақтар, бәрі енді ретімен оқу мекемелерінен кем емес деп ойлайын. Жақында ел президенті Қазақстан халқына жолдауында әскерде темірдей тәртіп орнату керектігін ескерген еді. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев ата-аналары мемлекетке сеніп тапсырған жауынгерлердің қауіпсіздігі мен жағдайы толығымен жауапкершілікте екенінде еске түсіре кеткен болатын. Соған орай балаларын әскерге жіберіп, жанын шүберекке түйіп отырған ата-аналарға осындай іс-шара жыл сайын өткізіліп отырмақ. Ақгүл Сұлтанқызы, Дастан Шанин, 1-Қарағанды телеарнасы.